Ундиндун әбден бізді күлдірді ау, иә. Ассалаумағалейкум, балалар. Алейкум ассалам, удидиду. Кола, чипсы, киришки, бургер, фри деген нәрсе жеме, олар денсаулыққа зиян. Удидиду бауыры шақырсақ қайтеді? Кеше жап-жақсы дос болып қалып едік. Шақырсақ шақырық, ішіміз пісіп кетті ғой ақыры. Мүмкін ананы шақырып көреміз. Удидиду кел. Удидиду кел. Удидиду кел. Удидиду кел. Балақ ұрып көрейікші. Ағай, удидиду бауыры келді. Алақай. Ассалаумағалейкум, балалар. Алейкум ассалам, удидиду бауырым. Біз сені күтіп отқан едік. Біз сені бауырларыңды жеген жоқпыз. Біз сені шақырушы қада қойып қойғанбыз. Біз сені көргіміз келді, ойнағымыз келді. Аяру, Заңғар, жарайсыңдар. Кеше келген менің бауырым сендерді мақтап жатыр. Бұндай дос ешқайда жоқ. Өздері сондай ақылды достар екен деп. Мен де сендерді көргеніме қуаныштымын. Біз сені күтіп отырмыз ғой. Кеше сен балды көргенбіз. Аяру, Заңғар, арасында көңілде көтеріп билеп те тұру керек. Давай музыка қойып қойып билейік. Міне, былай билейтін боламыз, маған қараңдар. Заңғар, сен өлеңді күшті айтады екенсің ғой, давай өлең айт. Маманың жасқы жаппарым, білгесім келген өзім. Охо, шөмбер жар. Білгесім білелім жалғыз сөз. Заңғар, бұл кімнің өлеңі? Димаш. Кім? Берген. А, Алла берген. а, Алла берген Димаштың өлеңі ма? Иә. Молодец. Көктейдейду қазақша былай билейді. Безе безе билейік. Ал, билеп жатыр ол да бүйтіп. Билеңдер. Ундиндун күшті билейді. Удидидидут қазақша былай билейді. О, жақсы билейді екенсіңдер, жарайсыңдар, балдар. Ая, Заңғар, сен өлең күшті айтады екенсің ғой, онда өлең айтамыз ба? Давай. Өлең айтсақ айтайық. Жарайды. Аяру, енді сенің өлең айтшы, Заңғардың өлеңін тыңдап қойдық. Кейде қалай қаламай, көздер қарай қарамай, іште сезімді ауырай, кейде былай, кейде былай, көңіл кейде қалай қаламай, тек сезімді айта алмасам есімде, бұл махаббат, бұл махаббат. Тек сезімді тек бізді қалай үйретсек болады? Маған үйретші, мен де сен сияқты качок болғым келеді. Оны негізі ше былай істеймін, оны Заңғар, үйретсем үйретейін. Күніге таңертең азанда тұрғанда осылай шынығатын боласың. Жаттығу жасау керек ұйқыдан тұрған кезде. Кейін маған қара. Күніге азанда тұрған кезде денеңді осылай шынықтыратын боласың. Төбелес, осылай шынығатын боласың. Зарядка жасау керек. Содан кейін барынша жеңіл қозғалуға тырыс. Секір, жүгір, аяқ қолыңды бірде қозғалтып үйрен. Тез жүріп, жүгіріп үйрен. Артық салмақ жинама, күніге осылай жаттығу жасай бер. Сол кезде мықты боласың, сен де качок боласың. Кола, чипсы, киришки, бургер, фри деген нәрсе жеме, олар денсаулыққа зиян. Удидиду келсең жаттығу біз жасайық деп жатыр. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір. Аяру, Заңғар, жарайсыңдар. Үнемі осылай шынығып тұрсаңдар, денсаулықтары мықты әрі качок, шымыр боласыңдар. Шынықсаң, шымыр боласың деген. Кәнекей, бірге жасайық. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, бір. Аяру, давай жаттығу жасайық. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Давай, жүгіріңдер мені айналып. Көрейін қалай жүгіретіндеріңді. Молодец. Молодец, мені айнала беріңдер. Күштерің де көп болады. Тамақты да көп жеңдер. Аяру, сен күшті өлең айтады екенсің, күшті билейді екенсің. Маған ұнадың. Екеуміз дос болдық қой, иә? Иә. Ундиндун әбден бізді күлдірді ау, иә, қызықты болды бізбен. Ундиндинунмен бір билеп, би билеп жіберейік, кәнекей. Бір билейікші. Тай, бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Аяру мен Заңғардың каналы ұнаса, тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Бұлар күшті дос болады екен. Жарайды, балдар, бүгінгі күн қызықты өтті сендермен. Аяру, Заңғар, сау болыңдар. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар. Біздің видеомыз ұнады ма? Ұнаса, лайк басыңыздар. Комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сау бол, Ундиндиндун. Ал сау бол, Удидиндудың бауыры, бауырға деп айт. Қой, мен кетейін ал. Аяру, Заңғар, сендермен көңілді жақсы кеш болды. Пока, мен кеттім.